Солтүстік Кореядағы ядролық қару жасау үдерісі жалғаса берсе, халықаралық қатынастар үзіліп алапатқа сірет орнауы мүмкін. Бұл туралы бүгін Елордада өтіп жатқан Пагош ғалымдар қозғалысының 62-ші конференциясында парламент сенатының төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев мәлімдеді. Келелі кеңес аясында ядролық қарудан бас тарту мәселесі қаралып, әлемдік державалар арасындағы текетірес талқыланды. Сондай-ақ Өскемендегі алғашқы халықаралық төмен байытылған уран банкінің 29 тамызда ашылатыны да осы жиында белгілі болды. Жер шарын ядролық арсеналдан толық азат ету халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселе. Бұл бастама дүйім жұрт тарапынан қолдау тапқанымен жойқын қарудан бас тартпай келе жатқан әлемде әлі 9 мемлекет бар. Қазақстан осыдан ширек ғасыр бұрын оларға ядролық арсеналы ауқымда Семей полигонын жауып, алапат қайғы-қасіретті азайту арқылы ерекше үлгі көрсеткен еді. Әлемдік қоғамдастық Қазақстанды ядролық қаруға қарсы қозғалыстың көшбасшысы деп таниды. Мемлекет басшысының 1991 жылы Семей ядролық полигонын жабу және ядролық қарудың қуаты жағынан әлемдегі 4-ші арсеналынан бас тарту туралы шешімдері жаһандық қауіпсіздікке қарай жасаған жауапты қадамның теңдесі жоқ үлгісі. Жаһандық қоғамдастық қазақ көшбасшысының көреген шешімін жоғары бағалап қана қоймай, батыл бастамасын нәтижелі жүзеге асырып келеді. Бұл ретте Біріккен Ұлттар Ұйымы 2045 жылға қарай дүниежүзін ядролық қарудан толық арылту жөнінде үндеу тастады. Осы жоспардың орындалуы да бүгінгі конференцияға арқау болып, халықаралық ұйым өкілдерінің қызу талқысына салынды. Өйткені әлем мемлекеттері арасында ядролық қару жасап жарысу үдерісі күшейіп барады. Жер шарында табиғи апаттар аз болып жатқан жоқ, оған әлемдік державалар арасындағы текетіресте қосылды. Солтүстік Корея сынды елдер тарапынан ядролық белсенділіктің артуы осы сөзіме дәлел. Жағдай осылай жалғаса берсе, адамзат баласына ауыр қасірет төнуі мүмкін. Қазақстандық саясаткердің алаңдауына негіз көп, әлем кезгірген қуат көзін бейбіт мақсатта қолдануға көшуі тиіс. Осы мақсатта елімізде төмен байытылған уран банкын құру жобасы нәтижелі жалғасып келеді. Қазіргі таңда ядролық қауіп-қатер артты. Дүние жүзі бойынша 9 мемлекет осындай қару-жараққа иелік етіп отыр. Сондықтан Пагош конференциясының күн тәртібіне осы мәселені шығардық. Қазақстан осыдан бірнеше жыл бұрын ядролық арсеналынан бас тарту арқылы өте маңызды үлгі өнеге көрсеткенін ескерсек, бұл елде өтіп жатқан кеңес нәтижелі болады деп үміттенемін. Пагош қозғалысының ғалымдары 60 жылдан бері жаһандық қауіпсіздік мәселесін жіті назарда ұстайды. Әсіресе соңғы уақытта ядролық қауіп-қатерді сейілту жолында адамзат баласы үшін игі істерді қолға алды. Бұл ретте олар президент Нұрсұлтан Назарбаевтың барлық бастамаларын қуаттап, қазақ жерінде өтіп жатқан келелі кеңеске зор сенім артып отыр. Айта кетейік, конференция 4 күнге жалғасады. Рауан Мыңбаев, Аят Дүйсебаев, Хабар 24.